Бірге мен. Бүгін бізде 29 күн болыпты осы каналға, достар, почти бір ай, ертең бір ай болады. Достар, біз негізі ертең бір ай болу керек. Ал мен осы каналды ашқан жылым 12 февраль 2022 жыл, достар. Ал видео салып бастаған күнім 28 қараша күні, достар. Енді, достар, просто бүгін осындай ғана айтамын, достар. Қанша күн болды, қанша подписчикке жеттік? Жеті подписчикке жеттік, достар, 34 видео. Соны айтып тұрайын дегенмін. Мен описанияға өте қызықты видеолар салып тұрамын дегенмін. Өте қызықты видеолар салып тұрдым ба, достар? Комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, арнасы. Қош, сау болыңыздар.